Әлемге әйгілі компаниялар Астана хабтың әзірлеушілеріне міндеттер ұсынуда. Компьютерлік қосымшалар мен операциялық жүйелерді құру бойынша трансұлттық компаниялардың құрамына қалай кіруге болады? Әлемдік цифрлық нарық қандай шешімдерді күтуде? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Бүгінде цифрлық шешімдер мен өнімдердің әлемдік нарығы бір орында тұрмайды. Ондаған жыл бұрын дербес компьютер, операциялық жүйе, компьютерлік тінтуір көмегімен командаға кіру, ақпаратты гигабайтқа сақтау құрылғысы теңдесі жоқ мүмкіндік болып көрінетін. Ал қазіргі таңда әр тұрғынның қалтасында шағын компьютер бар. Сондықтан IT шешімдерді әзірлеушілердің өнімін қолданушыларды таң қалдыру өте қиын. Нарық бір орында тұра алмайды және үнемі жаңа ұсыныстар іздейді. Ең үздік жобаларды бір жерге шоғырландыру үшін Астанада IT хаб құрылды. Онда барлық әлемнің әзірлеушілері цифрлық индустрияның келешегіне қатысты өз көзқарастарын ұсына алады. Қазіргі таңда елбасымыздың қолдауымен екі заңға қол қойылып отыр. Біреуі бұл шетелден келген азаматтарға виза мәселесіне көмектесу және жұмысқа тұру мәселесімен көмектесу. Екіншіден бұл салықты төмендету, бәсендету біздің стартаптарға, IT компанияларымызға салықтың мүлдем жойылуы. Бұл жас мамандарға, жас стартаптарға өте үлкен бір қадам, өте үлкен бір көмек үкімет тарапынан. Астана хаб бүгінгі таңда отандық ақпараттық технологиялар өнімін құрушылар арасында кең танымалдылыққа ие болды. Қазірдің өзінде технопаркте 150-ден астам команда жұмыс істейді. Халық санына келетін болсақ, бір 400-500-ге жуық адам. Негізінде қазіргі таңда біздің жобалар осы кішкене мерзім ішінде 300 миллионнан жуық инвестиция тартты. Біз Астана хабтың төңірегінде ассоциация бизнес ангелов дейді, сондай ассоциация құрдық. Біздің бизнесте жүрген ірі тұлғалардан құрылған ассоциация, бұл енді біздің жас мамандарға жақсы көмек бере алатын, инвестор ретінде жобаларына кіре алатын жағдайы бар бизнесмендерді шақырдық. Сонымен қатар бірнеше венчурлық қорлар аштық. Осында солардың бәрі осы біздің жастарға, біздің стартаптарға үлкен көмек. IT саласының әлемдік алыптары қазақстандық әзірлеушілердің әлеуетін бағамдау үшін Астана хабқа келді. Демек олар отандық авторлардың шешімдеріне қызығушылық танытып отыр. Қазақстанда жүзеге асырылып жатқан жобалық бастамалар өте қызықты. Біз олардың көбінен хабардармыз. Қазақстанды цифрландыру – бұл ең басты мәселе. Қазірдің өзінде бұл тақырыптың маңызды екендігін көріп отырмыз. Өйткені біздің тұтынушыларымыздың көпшілігі осы тақырып туралы айтады. Өте белсенді жүзеге асырылып жатыр. Ал болашақ әлеуеті мен даму тұрғысынан алып қарасақ, осы тақырыптар еліміздің, бизнестің және экономиканың дамуына тікелей әсер етеді. Өйткені технологияның қолданушысыз мағынасы болмайды. IT саласының мамандары Астана хабтың жұмысына қызығушылық танытуы, цифрлық әзірлемелерді құрудағы отандық өндіріс үшін мақтаныш екені даусыз. Ал Microsoft түрлі жаңашылдықтар дүниеге келетін орталық, бірақ ол жерге де инновациялық ұсыныстар керек. Осы орайда Астана хабтың әзірлеушілері үшін үлкен мүмкіндік туындап отыр. Трансформация немесе цифрландыру төрт негізгі блоктан тұрады. Біріншісі – ішкі процестерді цифрландыру, немесе трансформациялау. Екіншісі – еңбек өнімділігін қосу немесе күшейту. Технологиялық құрылғы сияқты адамдардың да тапсырманы тез және тиімді орындау үшін мүмкіндіктерді қарастыру. Үшінші блок – бұл тұтынушыларға арналған тәсіл. Мұнда олармен қалай кәсіби түрде сөйлесу керектігі айтылады. Қазақстан өте үлкен мемлекет. Сондықтан қашықтан әңгімелесу мүмкіндігін де қарастырған жөн. IT индустрияның әлемдік алыптары немесе ақпараттық технологиялармен айналыспайтын шағын компаниялар, телефонға, сайтқа қосымшаларды қажет ететін қолданушылар әзірлеушілердің алдына қойылған нақты міндеттерден сапалы шешімдер күтеді. Ыңғайлы болса, тіптен жақсы дейді.
цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп жатыр. Онсыз бүгінімізді елестетудің өзі қиын. Барлығын жылдамдық шешетін әлем әзірлеушілерден жемісті еңбек етуді талап етіп отыр. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.